Ахмет Байтұрсынов – қазақ халқының рухани көсемі. Ахмет Байтұрсынов – ақын, ұстаз, әдебиет ғалым, түркітанушы, публицист, аудармашы, қазақ жазуының реформаторы, қоғам және мемлекет қайраткері, Алаш Орда үкіметінің мүшесі. Бұл атақ бір адамға, Ахмет Байтұрсыновқа тиесілі. Бұл жан 20 ғасырдағы ұлт үшін күресіп, ұрпақ үшін өшпес із қалдырған бірегей тұлға Ахмет Байтұрсынұлы 1872 жылы 5 қыркүйекте қазіргі Қостанай өңірі Жангелді ауданы Сарытөбек ауылында дүниеге келген. Оның саяси күресі жолына түсуі 1905 жылдан басталды. Қазақ халқының мүддесін қорғап, қарқаралы петициясын ашып, қолдап, қол қойып соның жасағандардың бірі Ахмет Байтұрсынов болды. Осы кезеңнен бастап оның қадамын патша үкіметі тарапынан қатаң бақылауға алынды. 1909 жылы Семей түрмесіне қамалды. Келесі жылы айдауға жіберілді. 1910 жылдың наурызында босап, 1917 жылға дейін Оренбургте өмір сүрді. Сол шақта алаш зиялыларының бірі Әлихан Бөкейханов және Міржақып Дулатовпен бірігіп, жалпы ұлттық газетін шығарып, халықты өнерге, білімге үндеді. Бүкіл ресейлік орталық атқару комитетінің 1919 жылғы 4 сәуірдегі қаулысына сәйкес оған рақымшылық жарияланды. Осыдан кейін ол кеңес үкіметінің қолдауында болды. 1919 жылдан Кировком мүшесі, ағарту наркомы, бүкіл ресейлік орталық атқару комитетінің және Казцитінің мүшесі болды. 1929 жылы маусымда ол саяси белсенділігі үшін есте қалды. Оның ішкі істер халық комиссариатын тұтқындады. Патша заманындағындай Қызылордаға түрмеге тағы да Міржақып Дулатовпен бірге қамалды және Архангельск облысына жіберілді. 1934 жылы сол кезде Қызыл Крест комиссиясында жұмыс істеген Пешкованың, яғни Максим Горкийдің әйелі өтініші бойынша Ахмет Байтұрсыновты босатады. Содан кейін ол отбасымен 3 асырап алынған балаларымен Алматыға оралып, кейінірек оның үйі мұражай болады. Ол қазақ халқын оқып, білім алып, көше түзу елдерінің сатында болуды қалады. Осы жолда аянбай тер төкті. Алаш Орда мүшесінде белсенді түрде болып, ағартушылық саясатын, әсіресе жастардың келешегін оятуды үнемі есіне шығармады. Соның нәтижесінде 1910 жылы қазақ әдебиет мен қазақ әліппесін қолға алды, түркітануға үлес қосты. 1937 жылы қазанда Ахмет Байтұрсынұлы қайтадан қамауға алынып, 2 айдан кейін 8 желтоқсанда ол халық жауы деген айыппен өлім жазасына кесілді. 1988 жылы Ахмет Байтұрсынұлы ақталды.